Мәдени және зияткерлік қоғам ұйымшыл ұлт қандай болу қажет? Бұл бағытта атқарылған жұмыстарға көңіліңіз тола ма? Осыны білмекке Мирас Республикалық қоғамдық кеңесінің төрағасы Аманжол Әлтай Түркістанға келді. Басқосудағы баяндамаларға сенсек, өңірде барлық шаралар өз деңгейінде орындалып келеді. Алайда парламент мәжілісінің депутатына өзекті мәселелерді жеткізген азаматтар да болды. Тақырыпты әріптесім тарқатады. Аманат партиясы жанындағы азаматтық қоғам мен мәдениетті дамыту жөніндегі Мирас Республикалық қоғамдық кеңесінің биылғы алғашқы көшпелі отырысы Рухани шаһар Түркістаннан бастау алды. Көшпелі отырысқа қоғамдық кеңестің республикалық және өңірлік деңгейдегі мүшелері, облыстың зиялы қауым, кітапхана және мәдениет өкілдері, этномәдени бірлестіктердің мүшелері қатысты. 41 ұсыныс жасадық 4 отырыста. Соның 31-і орындалып отыр. Оны орындалу ішінде бір орындалмай жатқан бұл анимациялық фильмдер жөнінде менің депутаттық сауалым, ол ендігі жылға өтпелі болып отыр деп есептейміз. Алла берсе, ендігі жылға бюджетте қарастырып, тағы да ұсынамыз. Ол сол кеше ашық тұр. 8 нысан негізі біздің облыста бой көтерді. Конгресс-холл, Яссауи музейі, Фараб кітапханасы, Ұлы дала орталығы, Түркістан музыкалық драма театры, Ордабас ауданында Қарақұм, Созақ ауданында Аққолтық, Қарақұр ауылдық мәдениет үйлері бой көтерді. Осының бәрі осы сайлауалды бағдарламаның ішінде жазылған болатын. Мен айтқым келеді, бұл сайлауалды бағдарламаның біріншіден бағдарымыз болса, екіншіден бұл біздің межеміз, біз межемізге жетіп жатырмыз. Енді өтпелі бір ғана нысан бар, ол бітеді. Алла берсе, оған қаражат бөлінген. Жетісай ауданындағы Жандарбек атындағы драма театрда негізі оны жөндеуді, күрделі жөндеуді қажет етеді. Ол жөнінде де біраз жұмыстар істеліп жатыр. Бүгінгі таңда жобалық сметалық құжаттар дайындалып, біз оны көтеріп жатырмыз депутаттар, әрі қоғамдық кеңесінің атынан сондай ұсыныс жасадық. Жаңадан құрылған Келес және Сауран аудандарына музейдің жоқтығы өте бізді толғандырады. Сондықтан бұл жаңадан құрылған аудан болғаннан кейін бұл мәселені де көтеріп жатырмыз. Алда бұл болады деген ойдамын. Жаңа сіз айтып кеткен анимациялық фильмдерді түсіруде тек қана біз Ахмет Ясауимен ғана шектеліп қалмауымыз керек. Түркістан өңірінің әрбір аңызы бір-бір анимациялық фильмнің арқауы болуға лайықты. Осы Түркістан өңірі үлкен тарихи аңыздарға, тарихи үлкен сюжеттерге бай өңір. Сондықтан да осы назарда болу керек деп есептеймін. Әрқайсымызға берілген қысқа ғана уақыттың ішінде ең негізгі көңілдеріңізді, жүректеріңізді толғандырып жүрген ең көкейкесті мәселелеріңізді айтуға тырыссаңыздар деген ұсынысым бар. Өйткені біз Астанаға қайтқан кезде осы екі қоржынымызды осы өңірдің ең шешілмей жүрген өзекті мәселелеріне толтырып қайтсақ деген мақсатпен келдік, ардақты ағайын. Күн тәртібінде екі мәселе қаралды. Әуелгісі партияның сайлауалды бағдарламасындағы мәдени және зияткерлік қоғам, біртұтас ұйымшыл ұлт және азаматтық қоғамды дамыту мәселелері бойынша тармақтардың Түркістан облысында жүзеге асырылуы болса, кейінгісі түркі халықтарының мәдени рухани ықпалдастығы туралы ойлар ортаға салынды. Идеологияны мәдениетті көтеру деген ол тек қана кітапхана салу, клуб салу, болмаса жаңағы музей салу емес, оның барлығы әшейін жиналыс өтетін ғимарат болып шығады, оның ішінде ешкім кіріп оқып отырмағаннан кейін. Оны студенттер ғана жаңағы сессияның кезінде нағылатын шығар. Жалпы адамдарға арналған нәрсе ол, тұтас бұқараға арналған. Сіз көрдіңіз ба жаңағы троллейбус айдайтын адамның жаңағы қол несін сіменнен кейін кітапханаға кіріп отырғаны жоқ қой, ондай кімге өтірік айтамыз? Осыны біз қолға алмасақ мына жағдайымыз бүгінгіден де ауыр болады. Барлық нәрселер белгілі бір датаға байланысты ғана нағылады. Мысалға, Мұхтар Шахановтың 80 жылдығы, давай осыны істеу керек. Өзбек Жәнібековтің 90 жылдығы, осыны істеу керек. Ол Жәнібеков дейтін күнде істелінуі керек. Әуезовтің 100 жылдығы, 110 жылдығы осыған нағылады. Болды, одан кейін қалады. Ол датаға істелінген нәрсе, ол еш уақытта руханият болмайды, ол ана адам кім болса да. Ескерткіштер. Жасыратын ештеңесі жоқ қой, әркім өзінің атасына қою болады. Жиналады әр ру. Ол сөйтеді дағы, мен кіші жүзбін жаңағы, ол стадионның қасына қарамдағы Тілеу батыр мен Жолдаяқ батырға ескерткіш қойып қоямын жаңағы. Өйткені ол ұят болады басқалардан. Одан кейін біреу жаңағы Алпамыс батырға қояды, біреу Бәйдібек биге қояды. Оның бәріне қойылу керек, бірақ оны аталар қоймау керек, оны мемлекет қою керек. Қайсысы қай жерге тұрады, оған конкурс жариялану керек. Сонда жаңағы мына жердегі
ұйымшыл ұлт дейтін мәселе осыған кеп тіреледі. А ондай емес қой мысалға. Бұл тағы да айтам, бұл мемлекет идеологияға бұрылмайтын болса, мына күнімізге зар боламыз. Қазір әшейін өмір өсіп жатыр, қандай бір керемет болып жатқан ештеңе жоқ. Өйтіп нағымай қояды. А бірақ мына кете беретін болса, балдарға кім оқытады? Мұғалім оқытады. Мұғалім қазір өзі оқымайды. Өйткені педагог мәртебесі туралы заң дейтін заң шығарып қойғансыздар. Ол бойынша оған газет жаздыруға болмайды. Ол сенбілікке шығуға болмайды. Не ол сонда? Ол өз алдына бір қоғам қазір. Нағып оқымайды ол. Ол ауылдағы зиялы қауымның өкілі мұғалім дейтін. А газет оқымайтын зиялы қауым бола ма? Анау кім қабылдаған заң анау? Мәдениет өнер шығармашылыққа көңіл бөлу, Түркістан облысындағы киелі мекендерді тізімге алу, сондай-ақ дауы мен жырып өтпейтін мемлекеттік сатып алу мәселесінде мердігерлердің сапасыз жұмыстары туралы да айтылды. Кеңес төрағасы айтылған ұсыныстар назардан тыс қалмай, министрлік пен үкіметке жеткізіледі деп сендірді. Мемлекеттік сатып алу мәселесі бұл расында да бүгінгі күні мына әсіресе мәдениет саласында біздің көптеген жұмыстарымызға өзінің кедергісін келтіріп тұрған дүние. Оны сіздер ғана емес, мен осы Мирас кеңесінің Астана қаласында, елордасында бірнеше кездесулер өткіздік мәдениет саласының өкілдерімен. Сондағы осы көзінің жасы етегіне толып, қаншама осы өнер қайраткерлерінің, мекеме басшыларының өнер саласындағы айтып отырған ең үлкен мәселе проблемаларының бірі. Расында да бұны тек осы Мирас кеңесінің төрағасы ретінде ғана емес, депутат ретінде де алдағы уақытта осыны көтереміз ғой деп ойлаймын. Жомарт Бегімбет, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.